Баршаларыңызға сәлем достар. Бүгін көптен күткен синабону булочкаларының үздік рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл рецептпен жақындарыңызды Құдай қаласа қуантасыз деген үміттемін. Және де жақындарыңызды қуантып қана қоймай, заказды да қабылдай берсеңіздер болады. Ал енді синабону булочкаларына кірісейік. Рецепттің толық нұсқасын мен описание бөлімінде қалдырып кетемін. Ең алдымен бізге керегі жылы сүт, оған кішкене 10 грамм дрожжи қосамыз, 4-5 ас қасықтай шекерді қосамыз. Одан соң шым-шым тұз себеміз, сұйық майымызды да қосып аламыз. Сұйық майды күнбағыс майы деп айтып жатады басқа жерлерде. Сұйық майымызды қосқаннан соң 2 жұмыртқаны жарып алып, барлығын жақсылап венчиктің немесе шаңшығының көмегімен араластырып аламыз. Булочкамыз жұмсақ болып пісу үшін осы массаға ең соңында 1 шай қасық разрыхителді қосамыз, яғни қопсытқышымызды қосып алып, жақсылап венчикпен араластырамыз. Бұл осы синабондардың бір құпиясы деп айтсам да болады. Барлық массаға қосатын заттардың барлығын араластырып болғаннан соң 1-3-2 партиямен ұнымызды қосып аламыз. Ұнымыз 850-800 граммдай плюс-минус өздеріңіз қарайсыздар. Қамырымыз жартылай дайын болған кезде біз бөлме температурасында жұмсақ қызар майымызды қосып жібереміз. Және де қамырымыз тез көтерілу мақсатында 1 ас қасық яблочный уксустан 9% қосып жүрсеңіздер болады. Сол кезде біздің қамырымыз өте тез көтеріледі. Әрине қамырды бірақ жылы жерде ұстауға міндеттіміз, өйткені дрожж құрамындағы жылы жерді өте қатты жақсы көреді. Болды, қамырымыз толықтай дайын. Енді бетін тарелкемен жауып немесе полиэтиленовый пакетпен жауып жылы жерге орап қойып қоямыз. Менің қамырым 1,5-1 сағатта көтерілді, үлкен болып, ал қамырымыз көтерілгенше оның арасына қосатын салмамызды дайындап алайық. Бұл жерде бізде 180 грамм шекерге 8 грамм корица қосамыз. Алдында қыздар 15 грамм корицасын бәрін қосып жүрген ғой. Одан кейін синабону ұнамады деді, өйткені корица көп өкет. Әрине, корицаны көп мөлшерде қосуға мүлдем болмайды. Корица 8 грамм қосу керек біз 180 грамм шекерге. Барлығын осылай венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Және де оның қасына 70 грамм сары майымызды жұмсақ бөлме температурасында жібіп тұрсын деп дайындап қойдым. Ал енді біздің қамырымыз әдемілеп көтерілген екен. Қараңыздар қандай әдемі болып көтерілген. Осы қамырымызды алып, жақсылап үстеліміздің үстіне ұн сеуіп, қамырымызға да кішкене ұн сеуіп қолға жабыспас мақсатында 4 бұрыштың формасын келтіріп оқтаумен жайып бастаймыз. Бұл қамырдың рецептін тек қана синабонуға ғана емес, басқа да неше түрлі булочкаларға қолдана берсеңіздер болады. Қамырын сәл томпақтау етіп ортасына творог, варенье қойсаңыздар болады, немесе варенканы арасына қойып орап духовкада пісірсеңіздер болады. Варенка мен булочканы өте керемет шығады. Қалыңдығы 5 мм шығатындай етіп қамырымызды жайып болғаннан соң ортасына жібітілген сары майымызды жақсылап жағып шығамыз. Жағып болғаннан соң ортасына салмамызды себеміз. Салмамыз бізде шекер аралас корица. Осылай үлкен қасықтың көмегімен бүкіл жеріне жеткізіп, азда емес, көп те емес, біркелкі етіп сеуіп шығамыз. Дайын болған қамырымызды шетінен рулет қылып осылай ораймыз. Орап рулет жасағаннан соң пышақпен емес, жіппен кесуге кеңес беремін. Ол кәдімгі міне осылай инен жібін аласыздар да, синабонылардың ең астынан өткізіп, осы X түрінде кесіп, әрбір синабон сол кезде даққа-даққа осындай әдемі суретмен бірге шығады. Синабонылардың арасын орналастырған кезде алшақ-алшақ етіп, астына міндетті түрде пергамент қағазын төсеңіздер. Өйткені арасындағы шекер ыстық температурада еріп сыртқа қарай шығады, сол кезде астына жабысқан мақсатында пергамент қағазы төселінеді. Ал енді синабоныларымызды қызып тұрған 180 градустық пешке 15 минутқа жібереміз. Синабоныларымыз пісемдегенше оның бетіне жағатын кремімізді дайындап алайық. Ол үшін бізге шекер, осындай творожный сыр керек. Және де мен сәл кішкене сгущенка қостым. Осылардың барлығын миксермен немесе осындай венчикпен араластырып, бір келкі қалыпқа келтіреміз. Ал достар, синабоныларымыз дайын болды. Ыстық күйінше бірден кремді жағып шығуға кеңес беремін, өйткені булочкаларымыз ыстық күйінше кремді өзіне тез сіңіріп алады. Пеште достар, менде 15 минутта пісіп шықты бұл булочкалар, сіздерде 15 минут, 20 минут, жарты сағат болуы мүмкін. Бастысы қызарса, көтерілсе болғаны. Енді бір келкетіп кремімізді жақсы қараңыздар, қандай әдемі. Мен өзім шыдамай видео барысында 3 тугын жеп қойдым, шынымды айтайын. Өте воздушный болып піскен, енді ауызға салсаң ере беретін булочкалар болған, керемет. Бастысы қорықпаңыздар, жасап көріңіздер. Ата-аналарыңызды, жақын туысқандарыңызды қуантып, заказға да істей берсеңіздер болады. Бетін грецкий орехпен немесе шоколадты теркадан өткізу арқылы сәндесеңіздер болады. Мен кішкене шоколад бар екен, соны теркадан өткізіп сәндедім. Грецкий орехті де майдалау арқылы бетіне сеуіп шықсаңыздар болады, өте әдемі көрінеді. Назарларыңызға өте көп рахмет. Видеоны лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Каналыма тіркеліп қойыңыздар, себебі менің каналымда тек қана рецепттер ғана емес, мотивационлық видеоларда өте көп шығады. Мен өзім жаңа нәрселерді іздеп, қарастырып
түсіргенді өте қатты жақсы көремін. Сол себепті каналыма тіркеліп қойыңыздар. Алда әлі талай қызықты әрі пайдалы видеолар шығаруға тырысамын. Сіздермен бірге болған Аружан. Келесі видеода аман есен кездескенше сау болыңыздар.